Сәлем етіп құрметті көрермен арнамызға қош келдіңіз. Видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болдық аласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және де подписация түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. Қазақстанда малдың кейбір түрлерін әкетуге 6 ай мерзімге шектеу енгізілді. Бұл туралы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің баспасөз қызметі мәлім етті деп хабарлайды Азаттық Рухи. 23 маусымнан бастап 6000 бас топырақ мөлшеріндегі тірі ірі қара мал, 120 бас еркек тоқты мөлшеріндегі ірі қой, ешкі және де сонымен қоса Қазақстан Республикасының аумағынан әкетуге 6 айға санды шектеуге енгізілді делінген хабарнамада. Құжатта торпақтар мен қошқарлардың ветеринариялық сертификаттары болған кезде ғана Қазақстан Республикасының аумағынан әкетуге рұқсат етілетінін атап өтті. Сонымен қатар 30 маусымнан бастап ірі қара малды және ұсақ малды Қазақстан Республикасының аумағынан әкетуге тыйым салынады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.